Атырау облысына бірер күнде демеушілік қолдаумен дәрі-дәрмектер жеткізілет. Бұл туралы өңір басшысы Махамбет Досмұхамбетов мәлімдеді. Сондай-ақ дәрігер жетіспеушілігі мәселесін шешу үшін ішкі ресурстар пайдаланылады, яғни медицина факультетінің жоғарғы курс студенттері салаға тартылады. Сонымен бірге аймақтағы дәріханаларға демеушілік қолдаумен қажетті препараттар жетпек, бұған қоса облыстық аурухана жанынан 400 орындық инфекциондық стационар жасақталады. Аурухана ауласына екі шатыр тігілді. Науқастар жаппай түсетін жағдай орын алса, оларды палаткаға орналастырамыз. Онда алғашқы медициналық көмек көрсетілетін болады. Екінші палатка волонтерларға арналып отыр. Еріктілер ауруханадағы науқастардың денсаулығына шағымы жағдайы бойынша ақпарат жинақтап, емдеуші дәрігерлерге шұғыл мәлімет жеткізіп отыратын болады, деді облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрлыбек Қабдығаппаров. Дәріханалардың барлығы жекеменшік дәріханалар. Олардың барлығы енді біздің құзырымызға кірмесе де, бірақ облыс әкімінің тапсырмасымен мына бүгінгі күні осы демеушіліктер арқылы дәріханаларға жаңағы дәрі дәрмекті әкелу жөнінде ұйымдастырылды. Сол осы бір екі үш күндерде келіп қалу керек. Одан кейін жаңағы біздердің СК фармация арқылатын дәрі дәрмектің бүгін ғана бір төрағалармен сөйлестім. Жаңағы облыстың емдеу мекемелерінің ауруханаларға дәрі дәрмек жеткізу мәселесі жөнінде келісім қойылған жаңағы шарт бойынша уақыттарын жылдамдатуға, кестеден ертерек жылдамдатуға жөнінде сөйлесіп қойдық. Ол мәселеде шешуге барлық жұмыстанып жатыр.